Assalamu alaikum, hayırlı keş. Hayırlı keş Astana. Hayırlı keş Kazak yeli. Assalamu alaikum, barşanızdı körüp oturğanıma öte kuanıştımın. Bugünkü osı bir keremet zalda, köngül küy tamaşa, ava rayı da tamaşa, barlığı da tamaşa. Solay emes pe? Енді сахнада 20 жыл деген концерттің атауы ғана негізі менің концертке осы жалпы сахнаға шыққаныма 22 жыл. Мен 2000 жыл бастағам. Просто 2 жылды алып тастадым. 2 жыл карантинде отырдық қой, несіне оны сахнада деп айтам деп. Сол 20 жыл екен сахнада жүргеніме. Сондықтан да 20 жылдық мерекелік кешке қош келдіңіздер достар. Бұл Астана мен үшін өте ыстық қала. Алғашқы күнім осы Астанадан басталды. Алғашқы осы Астанаға келдім. Сахнада 22 жылым болсын, 20 жылым болса, осы Астанадан бастадым. Мен енді 1979 жылы 10 қазан күні Батыс Қазақстан облысы Ақпатер деген ауылда Қабатов Аманғали мен Мәмбетова Талиғаның шаңырағында дүниеге келдім. Үйде 6 бала, мен үйдің 2 баласымын. Рахмет, рахмет. Ана екінші баланы бірінші рет көріп тұрғандай шапалақ ұрып отырсыздар ғой. Негізі мен бір түсінгенім, қазақтың отбасына бірінші бала мен кенже бала керек секілді бар ғой. Расымен. Қалған екінші, үшінші, төртінші, бесінші деген балдар сіздің үйде 18 жасқа дейін тұра тұруға бола ма деп келген балдар секілді. Үйткені білесіздер, бірінші бала мен кенже балаға ерекше қарайды. Ортаншыларына үлкенмен кенжеге секілді қарамайды. Олар сол үйдің адамдары. Чисто выживание. Біз шынымен чисто выживание. Үлкен қалғанын киесін, бірдеңе қалса жейсін. Үлкен бір әңгіме айтса, ох деп ақыл айтып отырғандай тыңдайды. Кенже бала бірдеңе айтып атса да әйтеуір тыңдап отырады. Ортасындағылар да бізде енді адамбыз ғой. Арасында бірдеңе қосқың келіп деп айтсаң, әй, әй, басты қатармай, бар кет, бар суыңа бар. Қойдай деп өкпіл, не айтып отыр? Солай өстік та негізі. Біз мына ортаншы балдар көзге көрінбей өседі. Мына білесіздер, бір үйдің бір 6 баласы болды, ортаншы баласы оқу бітіріп, Москваға оқуға түсуге өткен ғой. Сөйтіп, арада 6 ай өткеннен кейін, үйіне звондап тұрса, әжесі телефон көтеріп тұр дейді, кім бұл деп. Әже, мен ғой, Серікпін ғой. Қай Серік? Ойбай, Серік. Қайда жүрсің деп. Қайда жүрген деші, 6 ай болды ғой, Москвада оқып отырмын ғой деп. Сөйтсе әжесі айтады, бәсе үйде көрінбейсің деп жаңа. Сол секілді біз көрінбей өскенбіз енді. Бірақ мына ортаншы балдардың бір алға деген ұмтылысы ерекше болады. Мен қолымнан келеді, мен істеймін, ертең өскеннен кейін мен осыны өзім жасаймын. Қарадыр тұр деп арасында тығылып жылап аласың да негіз бар ғой. Ертең көрсетем, мен өзім докажу бар ғой деп жаңадай. Мен өзім әжемнің бауырында болдым. Енді үлкен балдарды білесіздер енді, бәрі мен әжем бауырында болдым. Жалпы қазақтың әжелері керемет қой, Аллаға шүкір. Осы залда әжелерді көп көремін осы мен. Мен концертімде негіз бар ғой, мен поклонниктерім көбіне әжелер. Әжелер, өйткені өзім әжем баласы болғасын ба, әжеңнің қасына жатқан деген рахат қой. Әжеңнің иісі қандай керемет. Ана Гуччи, Дживанчи дегендер ол атпатпайды. Әжең иісі ұйықтап жатсаң, ол кісілер де жай жатпайды бар ғой. Қасында жатсаң құйрығыңнан қағып ақырын. Ей жаным сол жан. Ей Аллам, Аллам. Ей Аллам, осы балдар аман болғай Аллам. Ей Аллам, осы балдарға береке бере ғой. Ей Аллам, осы біздің көрген көлімізді көрсетпей ақ қой Аллам. Ей Аллам, осы балдар бақытты болғай. Ей Аллам деп не өзі ұйықтамайды, не өзгені ұйықтатпайды жаңағы. Сосын арасында әжең айтып қоясың ғой, әжең ұйықта ұйықта деп. Ұйықтай алмай жатсың ба дейді жаңа. Бір қарасаң аузы әл жыбырлап жатады. Сол ата әжелеріміздің ақ тілек ақ батасының арқасы ғой. Осылай жүргеніміз баршамыздың сол аман болсын. Сол әжем менің білмеймін таза адам болды ма әлде іші пісті ма, күніне үйді 4 рет сыпыратын еді. Тек жатсаң болды, тұр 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 астыңды сыпырып аламын. Енді жатып жатсаң тұр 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 астыңды сыпырып аламын. Сосын жерден бір нанның қиқымы, еттің қалған бірдеңесі болса аузына салып жібереді сразу.
Ey mama küйкүн го десең, обал болот дейт. Обал болот дейт. Типти дәри жатса да аузына салып жибереди. Мама дәри го десең, енді құрсын бір жеріме ем болар. Менің қай жерім сау дейсің деп қойып жүретін. Сол әжемнің ақ батасын алып осы ел ордамыз Астанаға келдім. Осы жерде Шабыт деген фестиваль болды. Сол фестивальдан гран-при алып осы мемлекеттік филармонияға жұмысқа шақырғанда қуанышымда шек жоқ болды бар ғой шыны керегінде. Өйткені 4 жыл ауылда жүргенімді баршаңыз білесіздер, оны айтатын ештеңе жоқ. Келдім, бірақ бір ауыз орысша сөз білмеймін бар ғой. Біздің ар жағымызда бір 15 километрден кейін Россияның территориясы. Бірақ бір ауыз орысша білмеймін. Келіп документ тапсырдым, как зовут Тұрсынбек, папу как зовут Аманғали, какой год деп айтыр, сау-сауын санап, 79. Я қай жерден боласың? Оралдан боламын, анау боламын, мынаудан боламын деп айтып бәрін толтырып, уф деп кеттім ғой. Сөйтіп білмеймін, айтып бір айға жақын ба? Маған айтып, "Сен жиналысқа шақырып отыр" дейді. Мені дедім, "Да. От филармонии только ты собрание" деді. Қуанып кеттім. Осы зал Анандай жерде отырдым, сахнада әкім отыр. Сөйтіп микрофондар тұр, барлығы сұрақтарын қойып жатыр. Біз Қытайдан көшіп келгенбіз, бізге жер береміз деп еді, әлі берген жоқ деді. Береміз, береміз. Біз Монғолиядан көшіп келгенбіз, бізге үй береміз деп еді, біз береміз. Біреу жаңа жақтан көшіп келген, біреу мына жақтан көшіп келген деп айтып отыр. Сосын екінші күн жұмысқа барып айттым, "Кешек жиналысқа мені нағып жіберіңдер" деп. Сөйтсем айтады, "Ну ты же оралман" деп. Мен айтамын, "Нет, я не оралман". "Ну ты сам же говорил оралман". "Мен Оралдан" дедім. "А что такое Оралдан" дейді. "Оралдан это Уральск" десем, "Так и сказал бы Уральск, а то мы думал ты оралман". Сөйтіп бір айдай оралман болып жүргенбіз. Сонан не керек ол 2000 жылдар, қызық жылдар ғой енді. Еліміздің түкпір-түкпірінен жан жақтан жастар келіп жатыр. Жалғыз өнер саласы емес, әр түрлі салаға келіп жатты. Солардың ішінде Қытайдан екі қандас бауырымыз келді. Үшеуміз дос болдық. Екі оралман, бір оралдан, ей рахат. Мына Қытайдан келген қазақ бауырларымыздың бір жақсысы бір орыс сөзін қоспай сөйлейді. Араластырмайды. Біз сөйлегенде жаңағы вообще нормально, а так пойдет дей береміз ғой. Біз сөйлеген солай ғой, вообще нормально ғой, неғып алмай жатсың деп. Сөйтсек үш сөздің үшеуі де орысша екен. Олар таза қазақша сөйлейді бар ғой. Риза болғаным сол. Енді үшеуміз дос болдық. Мына қазақша, орысша білмейтіндер бір дос болып жүрді, қазақша білмейтіндер бір дос болып жүрді. Орысша қазақша білетіндер өздері бір дос болып жүрді. Біз үшеуміз бірге жүреміз. Арасында бір сұрақ қойып қояды, мен айтамын, "Нормально" десем, "Ау" дейді. "Ой, қалай еді құрғырды?" "Болады, болады" десем, "А" деп қойды. Сөйтіп мен концерт жүргіземін. Жұмысқа концерт жүргізуші болып кірдім. Ананда жерде қуыста тұрам, сахнаның сыртында әншілерді хабарлап тұрам. Сөйтіп тұрғанда Гүлзира Бөкейхан қызы, қазір Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, орысшаны менен де жақсы біледі. Сөйтіп Гүлзира шығайын деп тұр, алғашқы жап жас кезі. Ол сол уақытта осына звукта отыратын, дыбыста, бүкіл светте отыратын кілең Вячеслав, Михаил, Серега дегендер отырады бар ғой. Бір ешқашан көрмеппін бар ғой, Қабанбайдың отырған бір Мұратбек, Серік дегендер. Серік, Мұратбек, Қабанбайлар олар тек охранада жүреді. А мына звук светке келген кезде кілең Вячеслав бір солар өздері тілін тауып алады өзі бар ғой. Сөйтіп отырғанда рацияға шықты, маған сахнадан шығайын деп тұр. Тұрды да сұрады Вячеслав. "Тұрсынбек, там спроси у Гүлзиры песня, какой трек" деді. Әннің тректері бар ғой енді. Менде де ойымда ештеңе жоқ қой. "Гүлзира трегін сұрап жатыр" деді. "Ау" дейді. "Трегін сұрап жатыр, трегінді". "Кім сұрап жатыр" дейді. "Вячеслав сұрап жатыр". "А Вячеславқа не керек мен трегім?" "Енді білмеймін, енді Вячеслав сұрап жатыр ғой, айтсайшы енді". "Жоқ, басқа Вячеславқа мен трегім не керек?" "Енді айтсайшы енді, Вячеславқа керек болып тұр ғой енді". "Жоқ, мен қызық енді басқа енді, Вячеславқа мен трегім не керек? Ой, күндері айтшы тез енді". Рацияны алды да, "Вячеслав, менің тірегім ата анам, бауырларым, ағайын туысым". Вячеслав та түсінбейді, мен де түсінбеймін.
Gülzir ana annen tireği buladı ko, birinci tirek, ikinci tirek, üçüncü tirek desem. A, rettigi ma deyip, yalk ettim ko. Rettigi desem, törtünce de, çetvertey degen ko. Sonu estip algan ko, sahnaga çıkıp Gülzir as. Tındaytın anderiniz çetvertey. Вообще күлдік қана жерде бар ғой. Сондай қызықтар кездер болған. Ол қызық былай тұрсын, Естай Мұқашев деген бүгінгі филармонияда әлде жұмыс жасайды, бір керемет баритон, о деген әнші. 2000 жылдан бастап білем, өз танымсыз кісі. Бала-бала-бала. Қайда-қайда-қайда. Ха-ха-ха деп жүреді. 2000 жыл телефон сатып алған. Білесіздер, 2000 жылы телефон алу машина алғанмен бірдей еді ғой. Сөйтіп не керек телефон алып алған. Мына жерге чехолына салып алған, ол кезде чехолға салып алып жүретін едік қой, бәріне көрсетіп. Ешкім звондамаса да. Сосын досың айтып қоясың, жаңа бір жаққа кіріп баратсаң, бір минуттан кейін маған звондашы қазір маған, мен кіріп көрейін деп. Енді мақтану керек қой, сол замандарда. Сол кезде келді, бала мен сахнаға шығайын деп тұрмын, телефон сенде болсын, жақсы ма? Ана кнопкасын баспа. Неге? Білмеймін, баспа деп айтты маған. Сосын сенде болсын, қалтаңа салып қойшы бала, қалтаңа салып қойшы, салып қойдың ба? Ия, шығаршы қайтадан. Тұр ғой, қайтадан салып қой, молодец. Сосын ішіп қайық кетіп қалды ма бала? Қымбат телефон, қымбат. Иә, енді хабарлайын деп жатырмын, шықшы енді. Бала кетіп қалма, кетіп қалма. Сахнада Естай Мұқашев дедім. Сахнаға шығып келіп тұр. Көзі залда, ойы менде. Телефон, фонни, телефон, елан, кирфелан, фидал, лендал, фон, лан, фон, беллитал, ла, фидал, фотан, лела, фон, ла, фи. Телом, бан, фин, кирфелан, фон, рикила, фон, лем, фелем, кирикила, талон, дейла, тандал, фил, дейла, тора, тора. Шичирет, карайын деп атқан кезде, мен биттім ғой. Ана кісінің даусын көрсеңіздер. Телефон, телефон, латфон, телефон, лакинан, телефон, дайби, ло, деп кетіп баратыр. Қасыма жақындаған кезде телефонды көрсетіп қалғам. Рикалатом, рикам, пам-пам. Бұл енді филармония ол кезде 20 адамнан құралған болатын, қазіргі филармонияның құрамы 1000-нан асқан шығар енді. Менің білуімше ол кезде сол 20-дан бастаған. Одан ары қарай мені КВН-ға шақырды. Сахнада жүргізуші болып тұрғам. Жаңа жігіттер қыздар келді, КВН-чиктер. Тұрсынбек, сені КВН-ға шақырайық деп едік дейді. Қайда? КВН-ға. Қайда? Москваға? Ой, мен вообще орысша білмеймін. Енді вообще деген сөзді айтыпсың ғой. Енді вообще дегенді былай айтамын ғой, былай енді былай орысша сөйлемеймін ғой мен. Саған үйретеміз. Сенде бір андай бір білмеймін бір казахский колорит бар бір. Қызық болады сен сөйлегенің. Жүрші, Красный Кремльді көресің, Москваны көресің деп алдап алып кетті. Содан бірінші ойынға бардым. Қолыма сценарий жазып берді. Негізі памятім жақсы, жаттап алдым енді. Бірақ не айтайын деп тұрғанын білмеймін. Жаттауын жаттап алдым. Жігіттерге айтып қоямын, бірінші бір түсіндірсеңдерші айналайындар. Не айтайын деп тұрмын, мен қайда тұрмын вообще? Сосын айт, сенін дүкенге кірейін деп тұрсын, құмар ан жақтан сатып алушы, Нұрлан мын жақтан келеді, сен бүйтесің, сен сөйтесің, сосын ең соңында, я договорился дейсің, болды. Сол ма? Я. Маған бірақ я договорился деген сөз, өмір айта алмай кеттім ғой сахнада сонымен. Сөйтіп не керек, репетиция басталды, артымнан түрт жіберетін болды мен шығатын кезде, репетицияның уақытында, Тұрсынбек, давай деп шықтым да. Ребята, я договорился. Что сказал? Я договорился. Я договорился. Я договорился. Как будто маған өзіме дұрыс айтып тұрған сияқтым бар ғой. Я договорился. Я договорился. Я договорился. Я договорился. Я договорился. Масликов тұрды да, вы это, ребята, не мучите. Тұрсынбек, скажи. Я. Да. Говорился. А теперь вместе. Не дить им. Бряй ты. А. Я да говорился. Молодец. Я да говорился. О, я да говорился. Молодец ты. О, куанкет барба.
Я договорился, я договорился, я договорился, я договорился. Кешкі сағат 7-ге дейін осы сөзді айтып тұрмын. Я договорился, я договорился. Ойын басталды, зал лық толы. Бір кездік менің шығатын кезім келді. Тұрсынбек, давай деді. Шыққан кезде, халықты көрген кезде, мұйымнан жанағы я договорился деген сөз өзім көрдім ғой, ұшып кетіп бара тұрған уж. Кетіп қалды. Пустой бас. Аузымнан не айтарым білмей қалдым. Ребята! Ребята! Ана договорился деген сөз ана жақта жүр. Ребята! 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 Біздікілер бірінші рет шығып тұр, олар да бүйтіп тұр. Сөйтіп атқанда Масликов түсінді ау деймін. Договорился деп, вот деппін ғой. Не айтарымды білмей жаңағы. Содан бері Масликов мені көрсе болды. Договорился деп амандасатын болып жүр әлі. Көпшілікке тарап кеткен білесіздер ғой, КВН-де болды ғой бір талай шатысқан. Здравствуйте, я Тұрсынбек, мені зовут официант дегенді естеріңізде ме? Негізі ол да сахнадан сөйтіп шатысып кеткен. Негізі я официант, мені зовут Тұрсынбек болу керек қой. Шығамда я Тұрсынбек, мені зовут официант деймін, бүкіл халық күледі. Ойлап қоямын, не айттым, не күліп жатыр деп. Сөйтсем орнын шатысып кетіп, сол ел алдында қазір солайынан қалдырып қойған. Енді ол КВН-де қызықтар өте көп, оны айта жатармыз. Одан 2003 жылға келдік. Қазіргі әйелім деп Мөлдірмен таныстым. Енді бар ғой, Мөлдір бір университеттің несі болған ғой. Менің де ФПУ-с мықты болып тұр ғой енді бар ғой. Түріме қарамай, жақында шақыру білетін тауып алдым. Бүйтіп қарап отырдым да Мөлдірге айттым. Сен вообще ФПУ-сың жоқ екен ғой дедім да. Мен ФКУ-сым нормально екен ғой деп. Екінші қызым да сұрақ қояды. Папа, мамаң қасындағы аға кім дейді? Мен ғой кетші дедім. Сен ба папа дейді? Е, осындай болдым, осындай. Ой, несіне қарайды? Айтпақшы, міне шақыру білет. Көріп жіберіңіздерші, міне оригинал. Оригинал шақыру білет. Мына жерде Мөлдірдің түрінен көрініп тұр, менің түрімнен қорқып тұрған. Енді осылай түстік, костюм филармонияңқы. Осылай той жасадық ауылда. Қазір енді подсвет көріп, былай вроде мен нормальный болып қалған сияқтымыз я. Айтуы жайлап. Астана ағартады ғой, өзгертеді енді. Қазір шүкір бес баланың ата анасымыз. Осындай отбасы жалғыз біз емес, бүкіл Астанаға жан жақтан келіп осындай бір шаңырақ болып отырған қанша жастар бар. Шүкір, бақытты Астана. Бізге қанша бақыт берген Астана. Ол ештеңе емес. Той болды. Ауылдың тойын білесіздер ғой, беташар той болды. Регистрация болған кезде бір андай патносқа салып, енді таяққа салып, екі жүзікті салды да бір апай келді де, енді біз оны регистрация деп ойлаппыз ғой. Жүзікті бірдеңе мәңгі тақпайды, жүзікті махаббат жындатпайды. Үште қош жүрек жүзік осындай жүзікке махаббат деп бірдеңені саттайды деп екеуміз Сақинаны тағып алдық. Ойлап біз сол регистрация екен деп. Сонымен беташар болды, той болды, Астанаға келдік, Мөлдір екеуміз. Сөйтіп 9 ай өтті, енді Мөлдірдің енді іші шықты. Сөйтіп роддомға барса айтты, неке куәліктерің қайда деп. Үйге келгеннен кейін Мөлдір сұрайды, біздің неке куәлік қайда дейді. Е, білмеймін, біз ауылда Роза апа өткізген жоқ па біздің регистрацияны. Ей, ол просто обручалка тағып жіберді ма, қазір документ керек екен ғой дейді. Мәссаған деп Сарыаркинский районының жаңа ЗАГСіне бардық. Жүріп бардым да айттым, осындай срочный керек болып жатыр, ойбай деп. Екі күннен кейін келіңдер деді, кәдімгі болған оқиға. Үйде отырдық, екі күннен кейін Мөлдірге айтамын, жүр ЗАГСке барып қайтайық, айтпақшы. Бар бар, документ алып келейік, үйде бос отырып қой деп. Өзің барып келші, жүріп бірге барып қайтайық деп. Сен өзің барып, жүріп бірге барып қайтайықшы деп жаңа. Үйдің киімін шығып кете салдық, жай документ алып шығамыз ғой деген ой ғой енді. Мен әлі білемін, Мөлдірде бір қара свитер, тізеге дейін келетін, алдында түймесі бар. Мен бір қоңыр свитер, спортивка, бұтта, трико. Февральдің уақыты, курт киіп алдым, Мөлдір дублен киіп алдым, басымыз шапкін басып киіп алған. Екеуміз семечкі шағып, ой, ештеңе жоқ, ЗАГСке кетіп жатқан адамдармыз ғой. Бір кезде жаңа ЗАГСке кіріп қалсақ, ақ көйлек киген келін, смокинг киген жігіт, қасында ағайын туыстары бар. 5-6 жүріп жүр ғой.
Екеуміздің түрімізді қарасақ, бір сақстың сыртында сыпыратын дворниктар секілдіміз екеуміз. Сүмөлдіріп айтам, уайымдама, олар енді сақске келіп тұрған шығар. Мен қастық документті алып шығам, қайтамыз, уайымдамай ақ қойды жаңа. Кірдіңді бар орысшамды біліп, сейчас ЗАГС, наверное, мы хотели документ закрыть. Очередь ждите деді. А, ладно, очередь ждите. Отыра тұрайық, әлде отыра тұрайық. Қайда асығамыз, бәрі үйге барған. Не істейміз, иә, деп екеуміз әңгіме айтып отырып. Неге ЗАГС деген осындай болады екен ғой, иә, мә, иә. Білмеймін, ештеңе етпейді, деп отырған кезде бәрі бітті. Тұрсынбек Қабатов, Мөлдір Мұқанова деді. Екеуміз келдік уже. Тұрды білесіздер уже. Ана кіргізіп тұрған қыз қарап тұрып, вы что ли деді? Да, мы. Больше никого нет? Ну, пока вдвоем живем. Где вы ходили? В городе ходили. Вы хотя бы куртку снимите? Бас киім шешіп саған, бас киім кәдімгідей жабысып қалған. Мөлдірге айтам, бас киім шешсең, қойшы май-май деп қояды, ладно жаңа. Біз мен жай кіреміз де шығамыз деп тұрмық қой, қайдан білейік құрсын, не болайын деп отырғанын білмейміз, есік жабық тұр. Бізге тұрды, вы точно готовы деді? Құрсын, не болды готовы? Армия кетейін деп отырған жоқ қой, готовы, готовы, готовы. Бір кезде үстімізде киімді білесіздер. ЗАГС-тың есігі ашылды ғой. Қызыл дорожка, аппақ стол, Қазақстанның туы тұр. Қасында еще прическасы мынандай бір. Людмила Васильевна деген бір апай тұр. Осы ЗАГС жүргізетіндер ешқашан бір арық болмайды ау деймін бар ғой осы. Ана мойнына тағатынандай лентасының өзі біткен волнистей болып тұр ғой татулар ғой. Бүйтіп тұрды-тұрды Мөлдір. Кетші мен кірмеймін мен дәл қарай деді. Эй, Мөлдір, жүрші қас, керексің сені, қол қою керек дейді, жүр. Әзер уговар кеттім, алып келдім енді. Екеуміз тұрық, түрдіген енді, вообще қызарып кеткен енді. Бұрын ЗАГС-ке кіріп көрмеген, тем более андай киіммен. Біз сияқты вообще жастардан ЗАГС бірінші рет көріп тұрған шығар. Бір кезде тұрды, приглашается Тұрсынбек Қабатов, Амангабиевич и Мұқанова Мөлдір Тілкібаевна деді ғой. Еще екі қыз қазақша көйлек киіп алған алдымызда тұр. Біз екеуміз кірерімізді, кірмесімізді білмей. Вообще алып кетуге керек едік деп айтайық десек айта алмаймыз. Апым ан жақта тұр. Бір кезде тан-тан-тан-тан деп айтты Мөлдір. Кеттік дедім. Та-та-та-та-та-та-та-там. Спортивка, қара свитер. Еще алдымыздан екі қыз гүлсеуік білетін, вообще не патем вообще. Түк жараспайды екеуміз. Алдына келдік, ана әйелдің күлгенін көрсек. Бізде тұрып жаңағыдай, ну просто мы не знали вообще, просто сегодня надо было. А так просто знали, костюм есть, одевали его деп. Өз-өзімізше ақталып тұрық қой енді жаңағыдай. Сосын тұрды да еще Мөлдірден сұрап қояды ғой, вы согласны деп, мен одан сайын күлемін вообще. Ладно, просто распишитесь. Мен бүйтіп өзіме қойдым, Мөлдір өзіне қойды. Қасына қасына дружок дружка болу керек екен ғой. Кто будет подписать это? Никого нету деді. Мен өзіме қояйын, Мөлдір сен өзіңе қой дедім. Сөйтіп өз өзімізге дружок дружка болып, сосын қолымызға құжатымызды ұстатты. Ойлап отырсақ, соған да 20 жыл болыпты. Сахнада жүргенімізге 22 жыл болып қалыпты. Ойлап отырсақ, күлетін ол кезде не дәсмеха деген секілді. Аман болайық, тағы да 20 жылдықта осылай бірге болайық. Рахмет. Мөлдірде бір жерде тығылып жүрген шығар, неге айтып атыр деп. Бұл да оқиға, бұл да өмір, бұл осымен қызық. Басы қатты болса, арты тәтті болады деп қазақ бекер айтпайды. Мен қазір сахнаға бір талантты әнші жігіт шақырғым келіп отыр. Бұл жігіттің де сахнада жүргеніне 20 жыл, бірақ түрі 20-дағы жігіт секілді.
Келш, еркеш. Қазіргі таңда әні көпшіліктің жүрегінен орын алып жатыр. Неге 20 жыл сахнада деп жатырмын? Еркеш 5 жасынан бастап сахнада жүрді. Қазір 25-те. Әні тамаша. Еркеш, қабыл алыңыздар. Өзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Anamdan giyen özüne deme Yerkelip külge kezine deme Canım jürekten sırrım bildim Jauragan jandı jılım durdum Süyü deyinde oğun durdum Oynap durgandı Azim şaşın jelmenin Qoğur gözünge Сәл қарасам емделем, жаным мен мұндай сұлулықты көрмеген. Қолдарым жоғары! Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы, Жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Көзің әдемі, сөзің әдемі, жап-жарық нұрлы. Жүзің әдемі, анамнан кейін. Өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Анамнан кейін, өзің әдемі, еркелеп күлген, кезің әдемі. Жүрегімді бермейді екен ең
Rahmet. Rahmet keşimiz jalgastıramız. Men bir sorak koyup gelip tır. Osu zalda tañerten erte turıp jügüretin adam bar mı? Oşe tañerten erte turatın adam bar mı? Desek de. Joq, bir gün jügürip sonu bir jıl boyu aytıp jüretin adam biz. Erte turıp jügüretindir. Öte tamaşa. Negizi köp emes eken, bırak bar eken biz, ya? Negizi kanşama jügüretin jerleri bar. Men osu konserttin altında kişkene endi bir 15 gündey jügürgem. Bir formağa gelip alayın dep. Ну енді өтірік айтпай қояйын, 7 күн. Ну, бір күн жүгірдім точно. Сонда бізде негізі қазақта көп жүгіруге жоқ екенбіз. Неге? Өйткені мен сіздерге айтып берейін. Біз көпшілігіміз ауылда өскенбіз ғой. Ауылда өскенбіз. Ауылда жүгіру невозможно ғой, білесіздер ме? Мен ауылда бір жүргенімде телевизорды қосып қойып қарап отырсам, бір кісі айтып отыр. Адам баласы таңертең ерте тұрып жүгірсе кеш жатса жасы ұзақ болады, денсаулығы мықты болады деді. О, осын істейін босқа жатқанша деп. Таңертең еп берте тұрып алдым сағат 10-нан. Спортивкімді киіп алып көшеде жүгіріп келе жатыр едім. Әкемнің туған інісі көріп маған қарай жүгіріп кетті ғой. Шошып кетті, маған келді, тыныштық па дейді. А, десем, тыныштық па дейді. Тыныштық не болды десем? Ne yapıp jürsün dey. Jügürüp jürüm dedim. Adamın zeresin al. Bir dene olup kalan eken demedim dey. Akas ağılda bir dene olup kalsa jügüredi kim akas. Üyde problem olup kalsa jügüresin. Eyle bir konak gelip kalsa dükkenge jügüresin. Boldı. Sosun arı-arayı jügürüp edim. İt kut bir kezde. Koy dedim orasın. Jügürüge bolmaz eken. Odan da sport salga varayın dedim. Süt sport salga vardım. Bizim negiz Kazak'ta спорт залдағы спорт түрлері өте жақсы дамыған. Байқасаңыздар, бокс, күрес, штанга көтеру деген секілді. Футзал, на футзал білесіздер ғой, біз негізі футболды спорт залдың ішінде ойнап үйреніп қалғасын ба? Қазір футзалдан, на мини-футболдан әлемде Қазақстан қазір 5-ші орынға кіреді. Бестіктеміз. Футзалдан мақтануға болады кәдімгі. Ал большой футболдан 128-ші орындамыз. Бізден кейін Ватикан мен Фарерские острова. Негізі вообще футболистерді кінәлауға болмайды. Біз қитетсек болды, тек футболистен көреміз. Біз бірінші ойлап қарауымыз керек те, бізде осы стадион бар ма деп. Бізде стадион жоқ екен ғой қазір. Астанада стадион бар, Астана арена, керемет, орындығы бәрі жақсы, бірақ шөп жоқ. Шөп искусственный пластмасс. Алматыда шөп бар натуральный, төбе жоқ. Қалған облыста не төбе жоқ, не шөп жоқ. Сосын футболистерден көреміз. Ал егер Қазақстанның үш аймағына, оңтүстікке, орталыққа, батысқа үш мықты стадион салып қойса, кешегі әлем чемпионатында Қазақстан біз жүретін едік. Кем дегенде Катар жеңетін едік бар ғой. Расымен. Мына шетелде, мысалы үшін байқасаңыздар, бір шетелдің түсінігі бір керемет па, білмеймін ғой енді. Бір миллионер или миллиардер бір футбол клубын алады, ақшасын соған салады, пайдасын табады, сосын іші футболист шығарады. Бір миллиардер бір футбол клубын алады, пайдасын тауып, ақшасын тауып, сөйтіп. Бір миллиардер тенниске салады ақшаны, содан пайда тауып, спортсмендер шығарады. Бір миллиардер сүйт шыға береді. А бізде күшті ғой, басын қатырмайсың ғой бізде. Бізде спортқа бөлінген ақшаның арқасынан миллионер шығады. Вообще неге шетелдің түсінігі басқа? Мен жақында Инстаграмды қарап отырсам, бір ағылшынның бір шалы, Том Кенс пе, бірдеңе деген шал, өмірден өтіп бара жатып, өмір бақи жинаған ақшасын, енді миллиардтаған ақшасын кімге беріп кетті десеңіздер, ішім удай ашығаннай. Ана шалмен нағып танысып алмадым бұрын деп. Бір қор ашып, бүкіл ақшасын әлемде пингвиндер азайып баратыр деп, соларға бөліп кетті ақшасын. Бір миллионер ақшасын киттер азайып баратыр деп.
солардың көбеюіне үлес қосам деп. 1 миллиардер Уссурийский тигрі азайып баратыр деп ақшасын беріп кеткен ғой. Не деген қандай деймін де қызығы. Азайып баратырғанда оларды көбейтіп атады да. А бізде? Бізде ештеңе қалдырған жоқ қызығы. Миздарын қырқып саттық, балықтың икрасын алдық, ананы дұв, мынаны дұв, көзге көрінгеннің бәрін дұв. Даш қаз біздің үстімізден қаздаш ұшпайды ғой, білесіздер ме? Уже обезноймен ұшып кетеді уже қаздың өзі. Атып ала ма біздікілер деп бар ғой. Даш бүркіттің өзі жоқ қой қаз аспанда. Бүркіттер қайда білесіздер ме? Бүркіттің бәрі қаз қазақтың сүндет тойында жүр. Қазір сүндетке отырған баланы жай алып шықпайды ғой. Екі бүркітпен кән Құранмен, төрт батырмен, үшеу кәдімгі бір неге отырғызып алады, бір таққа отырғызып алады. Ана бала тақтың үстінде. Ана бала қарасаң сүндетке отырып отырған бала сияқты емес. Жоңғар соңғы соғысын жалғыз өзі жеңіп кеткен сияқты бар ғой кәдімгі. Бірақ қазір заң шықты, шүкір Аллаға, соңғы 1-2 жылда заң шықты. Қазір киікті атуға болмайды. Керемет, қандай керемет. Қазір қазақтың даласында киік толып жүр. Керемет, бізге заң шығару керек. Киік толып жүр далада деген. Киіктердің өздері қазір саған бүйтіп қарап тұрады, көзін бақырайып. Уверенный, қазір не істейсің ал деген секілді. Қазір итті де атуға болмайды. Білесіздер ме? Итті де атуға болмайды. Баяғыда ит ататындар деген болатын еді ғой. Бізге айтады, көшеге шыққандар ит ататындар жүр деп. Ол жүр ме, жүрген жоқ па білмейсің әйтеуір. Ана Атырауда ма білесіздер е, бір бала бір иттің басын холодильниктің есігінен әуір қысып бір қинап еді ғой. Сол видео тарап кетіп Америкаға дейін жеткен ғой. Сонда ана Америкадағы жануарлар қорғау орталығы әдейі Атырауға келіп ана итті алып Америкаға алып кетті. Ит қазір Америкада. Сол холодильникке менің басымды қысып атсыншы. Мені Америкаға ешкім алып кетпейді бар ғой. Мені сол бір 2 сағаттан кейін скорый алып кетсе, соған шүкір дер едім. Сонда ана жануарға деген махаббаттары қандай деймін де, Америкаға алып кетті ғой. Жалпы жан жақтан барлығынан негіз бар ғой. Жақсы құқы шығып жатыр, жақсы заңдар шығып жатыр. Қазір балықты да өзінің аулайтын уақыты бар, бұрынғыдай как попал емес. Қазір құсты да өзінің ататын уақыты бар, аңның да өзінің ататын уақыты бар. Сондай заң болу керек. Ана Африкада, Америкада қарасаң бір құстар ұшып атады, қастар секіріп атады, білмеймін бір дельфиндер жүреді, жаңағы бір жирафтар жатады, қызығасын. А біздің далада машинаға отырып шықсаң дым көрмейсің ғой, столбадан басқа түтік. Сөйт даланы көбейту керек. Қазір жайлап көбейіп келе жатыр. Қазір бәрінің құқы бар, ризам. Қазір баланың да құқы бар ғой. Баланың да құқы бар. Қазір балаға жұрттың көзінше немесе басқа уақытта «Хей!» деп әкіреңдеп қалсаң, балаңды алып қоюы мүмкін. Біздің кезімізде нағып сол заң болмаған деймін да. Біз еще маман қасында бетіп жатқан кезде құлайсың ғой. Маманың еще дополнительный үстінен ұрады. Непонятно болып қаласың ғой. Вроде құлаған сияқты дедім. Дізем ауыру керек еді, неге басым ауырып жатыр деп бар ғой. А қазір барлық жағынан құқы бар, барлығының заңы бар. Өте керемет бар. Құстың да, аңның да, киік бар, аң бар, әйел адам бар, бала бар. Тек байғұс біз еркектерде не заң, не құқы жоқ екен бізде. Бізге ештеңе официально қарастырылмаған екен ештеңе. Керісінше заңның бәрі бізге қарсы қойып қойған. Байқайсыздар ма? Қаз қарап отырсаңыздар, бізді жайлап қысып жатыр. Даже қаз место для курения деген жер вообще жоқ қазір көп жерде. Қаз место для курения деген жер таппайсың. Аэропортқа, вокзалға, бір торговый дом, үлкен зданияға барш, вообще место для курения жоқ қаз. Бір штук темекіні қыстырып алған еркектер бірінің артынан бір жүреді қаз көшеде бүйтіп. Ана жерде курилка жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. Ана жерде курилка жоқ. Ана жерде курилка жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. Сенде хотя бы электронный жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. Қайтсе енді өліп бара тұр ғой енді жағдай. Сосын айтады біреу. Ана жерде қазір бір былай барсаң 100 метрсің, былай барасың, былай барасың дейді. Уф, ана жаққа жеткенше өкпең өшіп қалады, жетесің. Жетуің жеттің ғой деймін де. Кең байтақ жерің бар. Ана курилканы көрсең бүкіл жерде 2:2. Ішін ашып кіріп қалсаң 30 еркек көк түтіннің ортасында тұрады ғой. Бір-бірін көрмейді кәдімгі. Өздері не істеп тұрғанын білмейді, көк түтіннің ішінде тұрады.
Üşü ol azda iki kız semen birge temek tarttıradı üşü. Üşü sağan aytık koyat canaday. Половина, выходите, душ нас здесь, деп. Вот бұрын әкелеріміз, да? Вот заң. Подъезд, дала, былай тұрсын. Үйдің ішінде темек тартып отырған ғой. Ошақтың есігін ашып қойып, есік алдына отырып алып қалды. Біз ол кезде баламыз ғой 7-8 оқимыз. Папаң темек тартып отқанда артынан өтіп атасың да ақырын. Былай бір өтесің, былай бір өтесің. Сонымен нормальный бір күнге кетесің. Қазір айналам бәрі камера бар, ол камера. Білмеймін қайдан көріп қоятын. Кей кезде бір жерден шығасың. Бір жерден шығасың ғой, жайлап енді былай. Ақырын бір 100 грамдай жайлап енді. Ешкімнің шаруаң жоқ, өзіңмен өзің. Бүйтіп шығып баратсаң, бір патрулька келеді де, "Уау!" дейді. Салып алады да алып кетеді уже. Мен ойлаймын да, может, поход күш сондай шығар, может, келеді. А бұрын ауылда бір еркек ауылда бүйтіп келе жатса, бүкіл ауыл мақтайтын еді. Молодец, өз аяғымен келе жатыр деп. Молодец міне. Ішсе талған сияқты ішіңдер осы. Қарашы міне, өз аяғымен келе жатыр. Біздікі қайда қалды екен дейді. Іші бүкіл ауыл талғаттан сұрайды. Біздікін көрген жоқсың ба деп. Біздікі бір МТМ-нің ар жағында жатады. Төсек салып қойған секілді бүйтіп жатыр. Сол кездің адамдарының бар ғой, жүрегі басқа болды ма? Көңілі басқа болды ма? Ауылда талай ағаларымызды көрдік қой, ана жерде жерде жататын ешкім шаруасы жоқ оған. Қазір көшеде біреу жатсыншы, уже телефонға түсіріп, пьяный лежит здесь, акимат куда смотрит. Ананың ішкеніне де акимат кінәлі ғой байғұс. А бұрындары деймін да, бір кісі жатса ішіп, жай өтпейді ғой, апаларымыз, үлкен жеңгелеріміз келіп кәдімгі. Мынау кім ей? Ей, мынау Қайырбек қой. Қайырбек? Ей, Қайырбек. Тұр, Қайырбек, бар үйіңе барып жат. Қайырбек, тұр үйіңе барып жат деймін. Бармайсың ба? Бармайсың ба, Қайырбек? Онда қырымен жатшы, қорылдап атсың, Қайырбек. Не деген жанашу деймін да. Тіпті су әкеліп берейін деп тұр ғой. Қайырбек біраздан кейін үстін қағып үйге барады. Қайдан келдіңсің, жұмыстан деп қой, спокойно. Қазір айналам бәрі камера. Дұрыс қой енді. Солай солай дұрысталып кететін шығармыз. Қазір бір он шақты еркек бар ғой. Не? Не? Не, не деп көшеде ырылдасып тұрсыншы. Екі патруль машина келеді деп салады да алып кетіп қалады ғой. А сол жерде он әйел ұрысып тұрсыншы. Не, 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 не. Ана екі патрульді бұрылып алып қашады наоборот бар ғой. Қазір әйелдерден қорқатын заман болды ғой, көрдің бе? Біз еркектерді қазір вообще басқаша жайлап қысып жатыр деймін, біз байқамай жатырмыз вообще. Жоқ, ол жақсы енді. Камера бәрі жақсы, тазалық барлық күшті. Қазір бұндан да заң шықты. Общественный орында түкіруге болмайды дегенде бар. Түкіруге болмайды. Ну енді мен түсінемін енді. Кейбір жігіттер болады ғой, бүйтіп отырып алып, таңертеңнен кешке дейін түкіріп отырып, көл жасап, өзі бұла қарай өзен жасап, бұла қарай тал егіп отыратындар. Вот соларға. Енді басқалар адамдар болады ғой енді, бір енді. Бұл енді Алланың жаратылысы ғой енді. Енді аузыңа келіп тұрған нәрсені енді не істейсің енді мысалы үшін? Не істейсің? Мен бір досым маған сондай, Тұрсынбек осыны сахнада айтшы деді. Не болды деген? Мен штраф төледім дейді. Не істедің деп едім? Общественный орында жаңағы плевание дейді ма, бірдеңе деген сондай бір несі. Ол қалай төледім дедім. Бардым дейді, барып айттым. Доказательство бар ма дедім. Тұрсынбек, бізде технология страшно дамып кеткен екен ғой деді ғой. Неге деген? Менің түкіргенімді деді. Медленный кадрмен көрсетіп берді ғой деді. Медленный кадрмен кәдімгі. Месси кәдімгі бар ғой, ақырын гол соғып отырғандай кәдімгі. Мен ал көрсетші деп едім, бір зданиядан шығып бында бүйтіп, оңға қарай қарап. Деген кезде анау ұшып барып, жерге түсіп дейді, ол аздай үш-төрт тамшысы жоғары көтеріп.
Samsung'tın karşısında şeyine kaldı dedi o. Yalp ettim dedi o, yalp yalp. Siz işi tağımın yakka tükürdünüz dedi. Boldu boldu, onu görüşmeyek koy dedim dedi. Mağaz et de ya, ana ajırda bir kamera turu koy dedi. Oylaysın koy dedi, görüşmeyi turgan çıkartıp. Ona şahındatıp görüştükken de, biyetinden bükül nâhâşim ne deyin görüşt et dedi o. Hazır ne istep jürsün desem, sol hazır dedi. Toldırıp, üyge deyin alıp bıratın bolduk. Kelgezde jutıp koyamız dedi. Lütçü jutıp koy, çem şıraf tölegenche dedim. Şalp endi, kızık endi var o, biz öz erkekler, şey yer azamattar, ayıl azamattar hazır endi, mıktı olup baratır o endi, jasıratın iştengi iş yok. Daşı osı zalda 50% erkek, men aytayın sizlerge, konsertke öz erkemen gelip otkan jok. Öz erkemen gelip otkan jok, şın mende. Bayağı жаңа айылдар айтады ғой, концертке барайық дейді. Кім концерт? Тұрсынбек пе? Тұрсынбек күнде YouTube-тан көріп жүр ғой, енді концертте көремін. Міне, жалғыз шегіде мен айтыр, анда барсам жалғыз, мен мында барсам жалғыз, мен салтанатпен айтыр, рақат, рақия өздерімен өздері күйеулерімен жарқырап отырады. Мен болсам жалғыз өзім анжалдарда там жат, алдында театрға барып едік өзімше ол, онда да балкондан билет алып бердің анау деп. Я ладно, жүрші дейсің. Келет деп тырсып отырады, күлкісі келмей. Арасында байқамай қалады. Bizlerge yer azamattarga külgen dürüst koy. Bırak sonda da dağış çıkaru gerek bizge. Bizge ayğaylau gerek. Stres degen bolatın. Adamda stres. Eğer ol stres çıkarmasa, başa jalpı medicinada yer adam auruğa şaldıga deken. Qazır qoğamda dağışın çıkarıp ayğaylay almaydın yer azamattar köp. Ana şetelde balelçik bolıp futbolga barat. Sonda gana kim jeñdi jeñilgen de emes. Ana ayğaylap kelip uşin. Айқайлап алады. Стрессін шығарады. А бізде қазір бір футболға барып барш, бір командаға. Стресстің үстіне стресс қосып келесің да барады. Біз левпіз ғой, лев. Лев болып айқайлауымыз керек. Қазір просто левтардың дауысы шықпай жатыр. Сондықтан да бізге менің ойымша, ардақты ағайын айтайын, еркектер күні деген болу керек. Мына еркектер күні деген. Бізде бір күнде жоқ қой негізі. 9 май айтсаң соғысқа қатысқан жоқсыңдар дейді. 7 май айтсаң армияға барған жоқсың дейді. Анау десең ана аманс деген жоқсыңдар дейді. Сол жүреміз қай күн біздікі деп. Сондықтан да 365 күннің 60 күнін сұрамай ақ қояйық. 5 күн ер азаматтарға беру керек. От деп ат түші жүрсін. Штраф, штиңе не дейсің? Далаға шығып, охотаға барып, айғайлап, атпен шауып, ішесің ба, жатасың ба? 365 күнде айта алмаған әйеліңе айтатын сөзіңді айт тастап, балаңа тәрбиеңді беріп, ана камера қарап түкіріп ат түші. Бір еркек болып, рааа деп барып, сосын ары қарай 5 күн біткесін жұмысыңды істеп жүре бересің. Ұнаватыр жандарым сол. Қалжың ғой. Негізі Астананың жігіттерінде ондай жоқ. Мен білем ғой. Астананың жігіттері әрқашан бастарын жоғары ұстап, кәдімгі әйелдеріне кәдімгі еркін сөйлейді. Ей деп. Кәдімгі осылай мен білем. Ей. Не? Мусор төк деймін дейді. Қай жерде дейді, бірақ басын түсірмейді. Молодцы. Аман болыңыздар. Я, достар, енді кім қалай түсінсе де әзіл ғой. Аспанымыз құсқа толсын, жеріміз аңға толсын, үйіміз жанға толсын, ал ер азаматтар әрқашан аман болсын. Жасасын. Жасасын. Ал енді мен келесі ортаға талантты әнші қыз шақырғым келіп отыр. Сахнада жүргенімізге де 20 жыл болды. Осы елордамыз Астанаға да бірге келдік. Бір жатақханада бірге тұрдық. Ол кезде келген кезде 3 этажда ғана тұратын. Жоғарғы 2 этаж бізде склад болатын, холодильник болатын. Жастар тек енді келіп жатқан.
Бүгінгі таңда сол кезде жас кіп-кішкентай әнші қыз бүгін қазақ эстрадасында жарық жұлдыз, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, бірнеше халықаралық республикалық байқаулардың гран-при иегері баршамыздың сүйікті әншіміз Маржан Арапбаева. Қарсы алыңыздар. Маржан! Тұрсынбек Абатов, кеш құтты болсын. Қайырлы кеш, Қазақстан, қайырлы кеш, Астана. Көңілді ән, көңілді отырайық. Сіздер үшін шапалақ таусылмайды. Маржан Арапбаева. Кеш құтты болсын. Маржан Арапбаева. Тұрсынбек Абатов. Рахмет, Маржан Арапбаева. Ал енді ардақты ағайын, енді бұл сахнада 20 жыл дегеннен кейін аспаннан салбырап түскен жоқпын ғой енді. Мен өзім осы сол кезде ауылда қанатымды қақтырып батасын беріп жіберген
Akpatir ауылының халқына алғысымды білдіргім келеді. Одан кейін Орал қаласына келген кезде Донеділ Қажымп ағамыз керемет қолдау көрсетіп, Ұлдай Сәриев апаларымызға алғысымды білдіргім келеді. Одан енді елордамыз Астанамызға келген кезде мені бірден бір қолдаған, менің өнерімді көріп қалып, осы елорда қалып қалған композитор Қазақстанның халық әртісі Төлеген Мұхамметжанов ағамызға алғысымды мен шексіз білдіремін. Одан ары қарай театр қылып қолдаған Иманғали Нұрғалиұлына алғысымды шексіз білдіремін. Барша енді қолдаған басшыларға алғысым шексіз жалпы. Соңғы жылдары бір әдемі қолдаған Алтай Сейдірұлына алғысымды білдіремін. Және де мені осы залда арнайы Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп отырған бауырларыма, достарыма алғысымды шексіз білдіргім келіп отыр. Және экран алдында отырған мен қай өңірге барсам да ақ дастархан жайып Тұрсынбек келді деп қуанып отыратын барлық осы көрермендеріме алғысым шексіз. Аман болыңыздар, баршаңызға көп-көп рахмет. Және де менің осы концертіме әр қашан келіп отыратын аяулы анам бар осы залда. Әр концертке келген сайын осы алдан бірінші қатардан орын алып отырады. Бір анаң, мен басқа концерт ерекше өтетті. Бір анам отырған концерт бір ерекше болады негізі бар ғой. Бір мамаң алдында бір экзамен тапсырып тұрған секілді болып қаласың. Барлық бала солай ғой жаңағы жалпы. Сондықтан да аман болыңыз. Мен сахнада 20 жыл жүрсем, әлі 40 жыл жүрген концертімді көруіңе жассын. Сіз де аман болыңыз, 100 жасаңыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Және де осы жақтағы менің осы енді жасыратын ештеңесі жоқ. Қайын жұртыма рахмет. Әрқашан менің тілеуім тілеп отыратын барлық осы мөлдірдің барлық бауырларына. Всем спасибо большое, огромное. В этом зале присутствующие друзья, которые приехали с разных городов, разных стран. Спасибо вам большое всем. Специально приехали из Риги, из Латвии. Дебар, я кетіп қалсаң да өзім жүрем. Енді жалпы театр болғасын, менің бір мақтанышым Тұрсынбек болып енді өзім әзіл айтып жүргесін жалғыздың, жайт айтады ғой, шаң шықпас, жаяудың үні шықпас деп, жеке орындаушылардан театр құрған болатынбыз. Осыдан 15 жыл бұрын, ол театрға да 15 жыл болып қалды, Әзіл әлемі театры. Ол да қазір халықтың алдында, халықтың сүйіспеншілігіне айналып жүрген бір театр. Енді жігіттердің барлығын бірдей енді сахнаға шығарып, олардың өнерін көріп жатсақ, таң атып қалар. Сондықтан да барлық осы театр ұжымының атынан мен ортаға жігіттер өздері ақылдаса отырып, ол бәрі ақылдасып атқанда, мен ақылдасуға миым жетпейді, өзім шыға берейін деп тұр. Қанат Әлжапат! Тұрсынбек Қабатов! Қанат Әлжапаров! Рахмет! Тәке, құтты болсын! Сізді шын жүректен құттықтаймыз! Деніңіз сау болсын, отбасың аман болсын! Рахмет! Көтеріп атқан шаңырағың биік болсын деген ойлайды. 20 жылыңыз құтты болсын! Рахмет! Жұғысты болсын! Спасибо! Тұрсынбек, Тұрсынбек, қабады Тұрсынбек, жүректен күрсілдеп Тұрсынбек. Маған да осындай бір ән жазып алу керек еді. Қанат, Қанат, Әлжапар, Қанат. Тұрсынбек, Тұрсынбек, күшті жүрек әді. Менде ондай жоқ шеге. Бір-екі рет ақындарға айтпа, маған өлең жазып беріндерші деп. Айтады, сіздің фамилияңыз, атыңыз, вообще әнге келмейді дейді. Біз байқ сондаймыз ғой енді. Күйге бірдеңе қосуға болады деп тұр ғой енді ол кісілер. Не Тұрсынбек, Тұрсынбек, Қабат Тұрсынбек деп күшті бір жабыса қалады да Тұрсынбекке үйдің ортаншы баласы болса да. Қошемет тұрып қойыңыздар, Тұрсынбек Қабатов, Әзіл әлемі театрының директоры, Қазақстан Республикасының еңбегі сіңірген қайраткер, жақында ғана президентіміздің қолынан құрмет орденін алды, құрмет тағайындалды. Бізде дым жоқ. Баршаңызды көргенімізге қуаныштымыз. Әсіресе балконда отырған көрермендер, сіздерді мен қатты жақсы көремін. Мен көрермендерім негізі балконда отырады. Ол кісілер мені әдемі деп ойлайды негізі, алса. Рахмет, аман болыңыздар. Негізі құрметті ханымдар мен мырзалар, мен бірдеңе сұрағым келіп тұр. Осы жыл сайын Әзіл әлемі театры Астана қаласында бір емес, бірнеше рет концерт береміз. Мен сол кезде бір үнемі айтамын, сұрауды ұмытып кете беремін. Жалпы біз сахнада тұрған кезде сіздерге бір жақсы көрініп тұрып па? Балконда отырған кісілер, жан жағымызда көрініп тұрмыз ғой, а? Рахмет. Мен көрінбейтін шығармыз деп ойлайтын.
Осы кісілер көрмейді шығар бізді деп. Өйткені бізде концерт болғанда бәрі Тұрсынбекке гүл бере береді, бізге бермейді. Сол ойлайтын, мүмкін біз бұлдырап тұратын шығармыз деп. Сағым боп, елес боп. Сол сіздерді көрсін деп ісініп отырмыз негізі біз. Өткенде Алматы қаласында концерт қойдық. Осы Тәкең концертімен бардық. Сол кезде қанша 3000, 4000 халық. Бір енді бір 20-30 адам гүл беріп отыр. Соның ішінде бір әдемі бір бойы ұзын қыз тоқ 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 деп келді да Тәкеңе бүйтіп гүл беріп бетінен сүйіп мә күшті кәдімгідей жаман қызығып кеттім. Мен андай сахнада вообще сүйісіп көрмегенмін ғой. Мә просто внимание хочу, друзья. Рахмет. Қадірлі ханымдар мен мырзалар, белгілі бір ұлттың атын айтқан кезде сол ұлтқа қатысты сол ұлттың өзінің о, мына ұлт, а, мынау ғой, иә, олардан андай ғой деген сияқты сіздерде де бола ма? Вообще бірдеңе түсіндіңіздер ма? Сол бір ай болды осыны дұрыстап істеп алу керек еді. Бір дым андай неғыламай жатырмын да, сұрақ, француз дегенде естеріңізге не түседі? Біреу Эйфель башня дейді, кеше біреу Мбаппе дейді, анау дейді. Негізі француз дегенде есімізге бүкіл әлемге танымал өзі бренд қой, танымалы духи, иә? Француз десе французский духи ғо, кәріс десе корейский салат, бірден есімізге түседі. Грузин десе грузинский вино, орыс десе русская закуска, иә, есімізге түседі. Анаусы бар, наусы бар бәрі. Білмеймін, орыс десе өзіме сол есіме түседі, сіздерді білмеймін мен. Қытай десе китайский лапша, а қазақ десе өзімізге түседі десең. Жоқ, енді біреулер ұлттық, біз енді қазақ деген кезде ұлттық, біздің өзіміздің аспаптарымыз бар, ұлт аспаптарымыз бар, домбырамыз бар, шапанымыз бар, ұлттық тағамдарымыз бар, бәрі әдемі келеді қазақ дегенде. Бірақ бір күшті сөз бар да, қазақ дегенде қазақы қалжың деген сөз әдемі естілетін сияқты. Өйткені сізбен біз бір-бірімізбен сөзге келіспей ұрсып қабатсақ, өзімізге ғана жарасатын әдемі қалжыңмен достасып жатамыз ғой. Осы жерде бір тағы күшті әңгіме айтқым келіп тұр. Қазақ қалжыңына, қазақ әзіліне үлесін қосып жүрген Тұрсынбек Қабатов үшін қошеметтеріңіз. Жаңағы айтып отқан ұлттың заттары негізі барлығымыз өзім көп пайдаланам негізі. Кейде шаршаған кезімде үстіме костюм шалбарымды киіп, французский духымды сеуіп, ресторанға барып, грузинский вино алып, корейский салатпен, русская закускасы бар қазақы қалжыңымды айтып демалып қайтамын. Ертеңінде китайский лапшам түсіп жұмысқа шығып кетемін деген. Негізі алдында осы мамыр айында концерт болған кезде сахнаға шыққанда айтқам, мен қазір 40-қа келіп қалғаннан кейін ба, бұрынғыдай не болса соны айта бергім келмейтін болыпты. Қазір бір андай ақылы бар, халыққа ой салатын, мына қанаттың айтып тұрғаны дұрыс дейтін сияқты бірдеңелер айтқым келетін болыпты. Жаңағы духи пухи деген бір зорға айтып ұялғанымдай, құдай неге айтқанымды қайдам осы кезде. Бір күшті сөз Әлихан Бөкейханов атамыздың бір әдемі сөзі бар. Мен егер тірі тұрсам, қазаққа қызмет қылмай қоймаймын деген. Осыдан 100 жыл бұрын осы айтылған әдемі сөз, дәл мына заманда мен қазақпын деген әрбір адам осыны айтып, осы сөзді, осы сөзден нәтиже шығару керек деп ойлаймын. Қазір мен миымда осы сөз тұр тек қана. Қазір менің жасым 40-қа келіп қалды. 40-қа келіп қалды. Менің ұлтым қазақ. Отаным Қазақстан. Мен ұлтым үшін, отан үшін не істеп қандай пайдам тигізіп жатыр деген сұрақ жауап жоқ. Неге? Білім жоқ. Кәдімгідей қазақ үшін білмеймін бірдеңе. Бүкіл қазақ мынау қанаттың шығарған заты ғой деп мақтанып жүретін бірдеңе ойлап тапқым келеді мен. Білмеймін бірақ не ойлап тапқым келетін. Төрт бұрышты ма ол, үш бұрышты ма, ол домалақ па, түзуі ма, қисық па, білмеймін. Сіздерге бір пайдасы тиетін бірдеңе ойлап тапқым келеді әйтеуір. Алдымда мынандай нәрсе ойлағам, осындай биік төрт бұрышты, есік ашылады, ішіне тамақ салсаң еш шықпайды. Уже халал деген бар екен да. Білмеймін бір енді. Осы қазақ, Жапонда бірдеңелер ойлап тауып жатады ғой. Сол қазақ үшін бірдеңе жасағым келеді кәдімгідей. Кейде мынандай нәрсені қиялдаймын. Ұйықтап таңертең тұрғанда андай адам болып оянсам ғой деймін да. Медицина ғылымдарының докторы, профессор, наук Қанат Жақсылыкович болып оянғым келеді мен барлық кәдімгідей. Ақыры қиялдап жатырмын ғой, бірден жоғарыдан бірақ алайын дедім да. Сонда мен бұл адамдарды емдейтін
ondai professor medicina salasının kızmetkeri emesmin. Uaktım joq onu emdeuge. Men andai vaksina oylap tabatın därger bolgum keledi, oşum galım bolgum keledi. Bol men vaksinamdı awurup jürgen adamdarga salatın emes. Elimizdin damuwyna kedergi jasap atkan bir isti bastayın desen soğan kol koyup beruw üşin akşa suray beren ağalar bar go. Solarga salatın vaksina oylap tapkım kelip tur go men. Көп ағаларымыз бар ғой енді сондай, сондай ағалар бар ғой. Соларға бит сал жібересің. 5 жылға дейін ақшаламайды. Ақша алдыма аллергия беріп денесі бөртіп, қызарып, ауа жетпей, керек емес, керек емес. Сондай вакцина ойлап тапқым келеді. Ана көп іше беретін адамдар болады ғой. Солар ішпесін деп салады ғой. Ондай емес, мен ондайды салдырғам өтірік. Одан да күшті. Одан да күшті салғым келеді. Егер мен сол вакцинаны ертең ойлап тауып атсам, ең бірінші кімге салатынымды айтайын ба? Дәрігерлер мен медсестраларға салам. Өйткені ана ағалар кеп, мына салды деген қағаз бере саш дегенде, аналарда дірілдеп ату керек қой уже. Көрдіңіздер ма? Өйткені мен білем да, алдында коронавирустың берекесін қашырып жіберген жоқсыңдар ма бәріңіз? Мысалға, ертең соның бәрі сол кісілерге салдыртам да, бірақ өзім салмаймын. Зиян дейді ғой, кейін бала болмай қалады дейді ғой да. Осындай өзара еді. Сондай ойлап, өзіммен өзім қиялданып, шіркін-ай сондай бір қазақ үшін бір пайда тигетін вакцина ойлап тапсам ғой деп бір қиялдаймын. Екі қабір, мынандай навакайын тоқып қойды, мен соған қосатын бірдеңе болса, бәрі дайын тұрайын деп тұр. Осы нәрсені ойлап, қазаққа қалай қызмет етсем екен, қазаққа қалай пайдам тигізсем екен деп үйден кірген шыққан сайын осы нәрсені уайымдап жүремін ғой. Сөйтсем келіншегім Нұргүл айтады, Қанат, сен что-то соңғы кезде бір түрлі болып жүрсің, сен не мазалап жүр, айтшы маған, ақылдассай, миым жетсе, менде ақылымды қосайын. Нұргүлге айтам, Нұргүл, мен жасым 40-қа келіп қалды, қазақ үшін қызмет еттім келеді, қазақ үшін пайдам тигізеді десем, Нұргүл айтады, сен неге ол нәрсені ойлайсың дейді. Кім айтты сен қазаққа пайдасы тимей жатыр деп? Сен қазақ деген ұлттың саны көбею үшін атсалысып жатқан азаматсың сен. Сен пайдаң тиіп жатыр. Мына дүниеге 5 бала келді, сенің балдарың. Қазақ деген ұлттың санын көбейтіп жатсың. Кім айтты сен пайдасы жоқ? Қазақ деген ұлт көп болса, бізді ешқандай жауаламайды. Сен соған атсалысып жатсың. Сен андай ойлап табам, мынандай ойлап табам деп миыңды ашытпай қойшы, Қанат дейді да. Қолыңнан келетін нәрсемен айналып жүре берсейші дейді. Сен миың неге жететінін білемін ғой дейді. Сен миың неге жететінін білемін дейді. Сен вакцина, сен ата бабаң ойлап таба ма? Вакцина сен қаяқтан ойлап табасың сен? Сіз халықтың санын көбейтіп жүрші болды. Кім қой деп жатыр саған, Қанат ау? Осы нәрсемен айналысшы, адам позорын шығармай дейді да. Шынымен Нұргүлдің айтып тұрған сөзінің жаны бар. Неге мен қазақ деген ұлттың санын көбейтуге атсалыспасқа? Мен одан артық қолымнан келмейді екен мен. Сол Нұргүлге қызық осы сөзді айтып, осы сөзді айтып алғаннан кейін үйден кірген шыққан сайын, қашан пайдаңды тигізейін деп жатсың қазаққа, ой. Уже мен есептей бастадым, шынымен де маған вакцинаның не керегі бар? Мен ол шаруада мен нем бар? Мен отан үшін қызмет еттім десе, онда халықтың санын көбейтуге атсалысайын. Қазір 5 балам бар, оның қасына тағы бір 35-ін қоссам, сол кезде менде 40 бала болады екен. 40 баладан екеу-екеуден 160, 180, 300, бас аяғы 50 жылдың ішінде мен 400 балам немерем болады екен. Мен оны көремін. Өйткені 105-кеге бөлемін ғой мен. Ай, әдемі жоба, Қазақстанда бұрын соңды болмаған жоба. Осы неге істемеске бала көбейту санын? Бірақ енді есептедім да, так 40 бала уже бір Нұргүлдің шамасы жетпейтін болды да ана шаруаға. Ол үшін Нұргүлдің қасына тағы да көмекке адам керек. Жоқ дегенде үшеуін қосу керек. Сөзі төртеу, онынан 40. Ата баба жолымен шариғат бойынша бәрі. Бұрын соңды Қазақстанда болмаған жоба. Мен осыны қолға аламын деп шештім. Ешкімге жалынбайсың, акиматқа кірмейсің, Самұрық қазынадан ештеңе сұрамайсың. Просто өзің кіріп шығып жүріп айналса беретін шаруа. Әшейін пайданы тигізіп соғып жатыр қазаққа. Мен есептедім, 400 балам немерем болса, оның 100-і отан қорғаса, 50-і дәрігер болса, 50-і мұғалім болса, неужели 400 адам ішінен екі вакцина ойлап табатын адам шықпайды? Ну ладно, 20-сы өзім сияқты болса, жертва, тәуекел. Я пайдасы жоқ, я зияны жоқ, жүре берсін. 380 адам былай жетеді бізге. Мен айттым, бұны мен әкеммен ақылдасайын дедім. Әкеме бардым, әке дедім, мен отан үшін қызмет еткім келеді, қазақ үшін қызмет еткім келеді. Маған батаңды бер, мен үлкен жоба бастайын деп жатырмын. Мен Нұргүлдің қасына тағы үшеуін қосамын дедім.
Әкем айтты, мен сенімен мақтанам деп балам. Мені қазаққа жанашырша сенде ақмысын. Мен сені қолдаймын. Мені нағыз жанашыр, қазақ деген ұлттың санын көбейту үшін осындай жоба істесең, болды. Жаса балам, батамды бердім. Не қылсам маған біреуін қарай жүр дейді та, папа. Үйткен 70-ке келгенше мен отанға қызмет етіп көрмеппін дейді. Әскерге барды, оның өзі совет үкіметінің кезінде. Таза қазақ үшін мен де қызмет етейін балам. Қашан бастаймыз деді ғой бірден. Мен әкемнің патриот екенін сол кезде білдім мен. Көзі жанып, кәдімгідей. Сен жанбасаң лапылдап, мен жанбасам лапылдап, балам кім жанады лапылдап, айтшы дейді. Мен әкем андай деп ойлаған жоқпын мен. Бір кезде әкем деген ана сөзді естіп алғаннан кейін, болды балам, мен сенің жобаңды қолдаймын, ат салсам, жанамыз лапылдап деп, лап, лап етіп кетті, жарты сағаттан кейін келді. Ай сол мамамен кездескеніңді алып едім дедім, бағана лапылдап кеткен адам бықсып келіп тұрды уже. Әке не болды дедім, бағана бір күшті лапылдап кетіп едіңіз, төбеңізден түтін шығып тұр ғой, не болды демем. Балам деді, бір қазақ деді, бір істі бастап, бір дегені қолға алып сол жұмыс жасайын десе, аяқтан шалатындар көп деді бізде. Қандай керемет жоба, ел үшін жасағың келеді, анаң қолдамай отыр деді. Көре алмайды деді бір бірін. Қолдап қайта көмектесудің орнына маман кәдімгідей бұлқан талқан болып давлениесі көтеріліп жатыр балам деді. Бірақ деді, бірдеңені алдыңа қойдың ба мақсат етіп, сол мақсатыңа жетпей қойма деді. Ол шалатын адамдар көбейеді деді. Давай осыны бір 3 жыл тығылып істейік дейді да маған. Ай папа, мен осыны мен отан үшін кәдімгідей, мен не үшін тығылуым керек, ел үшін жасаватын тығылмаймын мен. Балам ол үшін жігер керек, қайрат керек, рух керек дейді. Әке менде бәрі бар десем, балам менде де бар ондай. Просто рух болғанмен дух болмай тұр бізде. Сен ата бабаңда болмаған дух аяқ астынан бізде қайдан болсын? Тығылып істеймін десең қолдаймын. Ал былай өзім ұра беремін десең, онда мені араластырма, мен кеттім деп кетіп қалдым. Интернетті ақтардым. Біздің ата бабаларымыз қалай жүрген екен кезінде, мен осы жобаны алсам қандай кедергілер болады, қандай жазулар бар, қандай фотолар бар деп бір фото тауып алдым. Не деген фото? Ана фото мені шабыттандырды. Қарапайым қазақ отбасы. Міне, мына жатқан аға еще маған ұқсайды ғой, ойбай. Түріне қарамай не деген дух деймін да мына кісіде. Дәл осы жатқанда мусор төгіп келді деп қалай айтасың мына кісіге? Әрқайсысының кимешек киген аналарымыздың әрқайсысының өзінің аты бар екен. Мына жерге сыймады, біз енді қыстырып алып тастадық, кесіп. Бірінші тұрған қазақ бәйбіше деп айтқан, екіншісі тоқал, үшіншісі нақ сүйер, төртіншісін аққолтық деп айтқан екен. Неге аққолтық білмеймін. Майданда ешкімнен қорықпайды, рухы, духы мықты екен, неге бесіншісін ала салмаған деймін да. Ана кісі аққолтық болса, мынаны қоян қолтық деп қоя салуда тұрған деп бар. Мына фотоны өшіре саласыздар ма? Мен түсініп отырмын, осы жерде қыз келіншектер менің әңгімем біреуі қолдап отқан жоқ. Мен жеке бастың проблемасын ойлап тұрған жоқпын, ханымдар. Маған личный проблема керек емес. Бір нұргүлдің өзі маған былай жетеді. Бұның бәрі отан үшін, қазақ деген ұлт үшін жасағым келіп отыр. Қайта көмекке адам жіберіңдер. Ей, ойда айта қосын. Бірден осы жерде осы сөзімнен кейін ақталып алайын. Бұның барлығы өзімнің ой қиялымнан туындаған. Кейіпкерлердің бәрі ойдан шығарылған. Аллаға шүкір 5 балам бар, соның ішінде біреуі білімді болып қазаққа пайдасы тиіп жатса, одан артығы жоқ шығар. Құрметті ханымдар мен мырзалар, сіздер де ұл қыз тәрбиелеп оқытып жатсаңыздар, мені асырайды деп емес, ұлтқа қызмет етеді деп тәрбиелеңіздер. Рахмет. Бәрі жасамай қоймаймын, көресіздер ғой. Вакцина или жаңағы? Жаңағы дұрыс шығар деп отырмын сізге. Қазаққа пайдасы тиіп жүрген азаматтарды шақырайын, қазақтың рухын көтеріп жүрген, қазақ екенін сезіндіріп жүрген, өздерінің әдемі әнімен көптеген шетелдерді қазақ елін танытып жүрген, көк туымызды желбіретіп жүрген әншілерді шақырайын. Серік Сәпиев деп бәрін қосып дуэт қылып жүрсе. Алатау серілері, қошеметтеріңіз. Ассалаумағалейкум, Астана! Қош келдіңіздер. Тек шаңырақтарыңызда шаттық болсын, Тұрсынбек ағамыздың осы бір сахнадағы даңғыл жолын бізге де берсін деп тілейміз. Аман болыңыздар.
Moldabaydın enden basay, könönün közün deyip, körünüdü boyunan kazaklık tögüledi. Astanalı halkım koşumetmen karsal seger, ən salsın... Alatau, serler! Al serler, bas kamışıga! Hey, hey! Жақсы қалыпта білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар мекен сіздің айтар халыққа айтарыңды анықта ақ қоғыстай жалықта жақсы мен жаманды қаусырма жатқызыл тіл көп ішінде қалықта Молдабайдың әледің осай ұлы бән салсаң домбыраның сәледің Altyazı M.K.
жүрсем болмайды екен ол ән мұңды арманға жетейікші бағалап өтейікші Астана! Рахмет, рахмет. Жалпы, жақында Мәскеуге барып келген бір жұмыс бабымен бұрында да барып жүрдік қой енді. Қазіргі кезде адам кішкене азайып қалыпты. Дүкендерде кезек көп екен. Очередь дүкендерде. Сосын мен де бір кезекке тұра қалдым. Мә, ана кезек қозғалмайды. Бір жарты сағатқа жейін жақындап тұрған шығарым. Сосын ойладым, что-то любопытный қалыппыз ғой, не болып жатыр екен деп. Бүйтіп қарасам, ана басында бір бабушка тұрып алған, бір тамақтың срок годностьін сұрап тұр ана сатушыдан. Срок годностьі, я не отравлюсь, там мынау деп. Сосын ішімнен ойладым, деп, біз не деген керемет халықпыз деймін де қазақ. Мен ешқашан көрмеппін қазақтың бар ғой, дүкенге барып бір срок годностьін қарап тұрған. Біздің мына саусақтың өзі уже бәрін біліп тұрады ғой деймін уже. Любой бүйтіп қысып қарайсың, свежий, свежий емес екен. Қысып қарайсың, свежий, свежий емес екен. Ескеп қарайсың, все, нормально. Біз срок кодысына қарамаймыз. Даже бар ғой, біз срок кодысына қарамай атракция етіп қалсақ та, дүкеннен көрмейміз ғой. Өзімізден көреміз біз. Сол ішке өлгенше жеп не бедің, жатсыңды қарашы деп бар ғой. Біз сондай бір керемет халықпыз да, бір сондай. Бірақ қазір соңғы кездері байқаймын, бір шыдамсыз болып бара жатқан сияқтымыз. Бұрындар бір жай барақат заман еді, қазір шыдамсыздаумыз. Бұрын концерт басталғанда бәрі халық спокойно отыра береді. Қазір ондай емес. Қазір концертке келгенде де біз отырамыз да, ту қашан басталайын деп. Ту қашан басталады? Ту не алып бастамай жатыр? Ту неге бастамай жатыр? Деп біреу шықса, сөйлеп жатса, ту мұны не айтып жатыр? Ту тез бастамай ма? Ол шығып ән айтып жатса, ту неге ұзақ айтып жатыр? Ту тез кетсе екен. Ту тез болса екен. Шыдамсызбыз да сондай. Ту не айтып жатыр? Біреу ән айтып жатса, туу тез айт болса екен, туу білемін ғой мына әнді иә. Неге туу тез не қылмайды дейді да, концерт біткеннен кейін мә, тез бітіп қалды ма не дейді. Сондай бір қазір шыдамсыз болып бара жатырмыз. Қай жағынан да шыдамсыз. Жұмысқа барсақ та тез тез жұмысқа барғымыз келіп тұрады. Жұмысқа барғаннан кейін тез тез әбет болса екен, әбет ішіп болғаннан кейін тез тез үйге қайтсақ екен, үйге келгеннен кейін тез тез тамақ ішіп алсақ екен, бәрі тез тез оған қалып тұрамыз да. Қазір тіпті баланың өзі де шыдамсыз ғой. Ана бір телефоннан жаңағы бір мультфильм қарап отырады,
5 секундтық бір рекламасы бар, 5 секундтық әрекетке де соған шыдамайды ғой. Бит қарап отырады да реклама шық қалса, уәй! Өтіратса жеді міне қазір міне, кішкене қалды міне, 3, 2, міне 1, пропустить ме? Деп қалды. Үйде жұмыс істеп жатыр, үйлеу масаты бір жерден тағы бақырып атсана, пропустить деп басындашы ойбай, кім бала үйде? Балалар шыдамайды да, шыдамсыз. Бала былай түсін, біз де шыдамсызбыз ғой. Біз де қазір біреуге WhatsApp пен SMS жазып жібереміз. И бетіне қарап отырамыз ғой, пока ответі келмей. Шыдамсызбыздар ғой. Жазып қойып, жұмысын істеп, біраздан кейін келіп қарауға болады ғой. Жоқ, бетіне қарап отырамыз специально. Не оқмай жатыр? Екі галочка көк жанды. Несіне оқып отыр, не оқып отыр? Тездетті түй бірін. Сосын голосовой жазып еді. Күтіп отырмын ғой, жазсайшы ответін, я жоғын. Сосын мынандай бәрінде бар ойым. Звондайды. Алло, WhatsApp-ты оқышы, WhatsApp-ты тез. Былай қарасаң деймді уже, звондап тұрсын ғой деймді. Звондағаннан кейін ол айта салмайсың ба, мен неге жаңа звондап едім саған. Голосовой жазып жібергем. Би деп, сен соны оқыдың ба, қарашы деп. Обязательно, WhatsApp-ты қарашы, WhatsApp-ты тез. Шыдамсыз болып баратымыз біз қазір. Қай жағынан да шыдамсыз біз. Қаш жігіттер де шыдамсыз бар ғой. Махаббат жағына келген кезде екен, бір қызға SMS жазып жібереді. Я тебя люблю дейді, я тоже тебя люблю. Давай дружить, давай чуть попозже. Ну, что ждать там? Ну, давай попозже. Я подожду, ну, я подумаю. Чёрт думает. Ну, пока думай. Дейді, басқа біреумен сөйлесіп отырады уже. Анау ана жақтан ответ келсе поздно уже, мынау мына жақпен сөйлесіп отыр уже. Шыдамсыз біз қазір. Қай жағынан да. А вот міне үлкен ағаларымыз отыр, әкелеріміз. Мен әрқанша айтамын, өйткені ол үлгілеріміз біздің, үлгілеріміз, мақтаныштарымыз. Бұрындары осы ер азаматтарға мен риза болатын ағаларымызға. Енді не деген шыдамды болған деймін де. Көздерінен бар ғой, мен осы үлкен кісілердің көздерінен ешқашан махаббат көрмеймін вообще. Таңертең ұйқыдан тұрған кезде бір бірімен сол күн танысқан сияқты. Көшеде келе жатқан кезде де екеуі бір бірін танымайтын адам сияқты жатады ғой. Вообще мен сені жақсы көремін деп бір айтып отырғанын көргенмейсің. Кәдімгі спокойно бүйтіп. Жақында осы аға, осы залда бар бір жақсы көретін осы Астанада аға апам. Мен Қуат көкем мен Ботақан апам отыр ғой. Сол кісілердің бір тойында болғанымда туған күні болды аға апамның. Қуат көкеміздің үлкен кісі ғой. Қуат көкемізге айттық. Апаға айтшы, мен сені жақсы көремін деп айтшы. Айтыңызшы енді десем, сонда ағамның айтатыны ғой. Білет, білет, өзі білет дейді. Өзі білет дейді. О, ағайынды айтыңызшы енді, мен сені сүйемін деп айта қойсаңызшы, сен білет, білет енді. Білмесе не ағып жүр дейсің, мен қасымда деп қояды жаңа. А қазір біз жастар, ой, өліп баратыр қой кәдімгі. Таңертең ұйқыдан тұрғаннан бастап, я тебя люблю. Я тебя тоже люблю. Нет, я сильно люблю. Нет, я сильно люблю. Нет, нет, сильно люблю. Нет, сен мен сияқты сүйе алмайсың. Жоқ, сен мен сүйе алмайсың. Мен сені қатты сүйемін. Жоқ, мен сені қатты сүйемін. Жоқ, сен сүймейсің сен мені. Мен сені қатты сүйемін. Сен мені сүймейсің. Уж жұмысқа кетіп барасың. Мен уж қимай кетіп баратым. Я тебя люблю. Я тебя тоже люблю. Сосын машинаға отырып айда смайликпен кетеді. Осы смайлик біз үшін шығарды ау деймін негізі бар ғой. Смайликтің де түр-түрі кетеді ғой. Құдай сақтасын. Ана жүрек ауыздан шығып атырған. Жүрек көзден шығып атырған, жүрек құлақтан шығып атырған, жүрек жүректен шығып атырған. Бір не алған махаббат екен білмеймін бар ғой. От үлкен кісілердің сол кездегі мен риза болатын барлық әке шешелеріміздің шақыру билеттері бар ғой, иә? Сол кісілердің түрлерін қарасаң, негізі жастары сол кезде қасы 18-19-да екен. Бірақ фотода 40-та сияқты бар ғой. Сосын түрлері мынандай серьезный. Астында екі аққу тұрады, екеуі де серьезный. Екі аққуға дейін серьезный еще. Астында домбыра, ол да бір серьезный адам домбырасы ау деймін. Барлығы серьезный ғой. Қазіргі шақыру билеттер деген құдай сақтасын мойныңа мінгізіп алған, аттың үстінде отырған, тауға шығып батырған, велосипедпен кетіп батырған, бір бірін қуып баратырған, бір бірін қолын ұстап батырған. Тіпті бұрын кісілер өздері өмірге деген сүйемер өзі сондай. Бұрын суббота күні бір танысы деген болады. Сонда бір апта бүйтіп қарап жүріп ағаларымыз серьезный түрмен бір қызға көз түседі, бірақ білдірмейді, ешкімге айтпайды. Танысы болады, сол кезде биге шақырады. Ол қыз биге шықса, значит уже күйеуге шығады деген сөз.
сөйтіп билеп жүріп танысады. Түрлері серьезный ғой. Атыңыз кім болады? Айгүл. Айнұр дейсіз бе? Айгүл дейм. Менің атым Жомарт. Менің атым деймін. Жомарт. Естідім. Сол кездеймді не деген махаббат сол аға жеңгелерімізге қошемет көрсіп қояйықшы. Бір билегенде аттарын ғана біледі. Келесі билегенде руларын сұрап алады. Келесі билегенде елін сұрайды, сөйтіп асықпай үйленетін еді. Ал қазір тез-тез-тез-тез дейтін заман. Тек уақыт жоқ, тез-тез-тез-тез-тез. Бұрын бидің өзі, ең тез бидің өзі, қара терге түскен бидің өзін ритм бұндай болған ғой. Yamaha, Yamaha, I say we love and a fellow that feet. Yamaha, Yamaha, I fell in love and I say, well, қазір мұна әңге вальс білуге бат өші. А қазір ғандерді білесіздер ма? Ой, бо, құдай сақтасын, ритмдары деген қайда кетіп баратыр күн өткен сайын. Шаршама тек шаршама, аяқ қолын талсада. Өміріме дүрлетілмек өмірем ортаға. Шаршама, шаршама, аяқ қолын талсада. Какой шаршама? Анаған үші біле білгіреміз үші. Таңертең тұрсаң, аяқ мын жақта, қол мын жақта өші бар. Бірақ келесі субботыға дейін ұмытып кетесің. Қазір заман тез. Қазір тез болмаса, үлгіре алмай қаласың қазір. Өз заман сондай. Бұрын жай барақат заман. Таң атса, кеш батпайтын. Кеш батса, таң атпайтын заман. Қазір таң атты, кеш батады, түк. Іштен үлгірмей қаласың. Бұрын айтыстың өзі, айтыс деген ұлы өнер 6 сағат болған ғой айтыс, білесіздер ме? Сағат 6-та басталған, финал сағат 12-де біткен. Қалықтап жылмай отырған ғой кәм, соған дейін. Қазір 6 сағат айтыс болатын болса, тек 6 жюри қалатын шығар. Қалғанымыздың бәріміз жаңыз, үйде бала жылап жатыр еді, проблем бар еді, мен шығып баратыр едім, мен нәрсе айтып едім. YouTube-тан көре саларымыз, ертең YouTube-сы шығады ғой деп ақырын шығып кетеміз. Шыдай алмаймыз қазір. Бұрын ақындар дегендер, ой, асықпай отырып кәдімгі. Trang tang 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 trang tang tang tang
Tırın tıkı tırın. Ayda indi atıqan çıxartıp oturasın o. Tırın tıkı tın tın tırın tıkı tın tın. Oh! Tırın tıkı tın tın tırın tıkı tın. Armısın Kazak degen baytaq yelim. Tırın tıkı tın tın tırın tıkı tın tın tırın tıkı tın tın tırın tıkı tın. Jatır koy toy toylap bugün men. Tırın tıkı tın tın tırın tıkı tın tın. Osılay 6 saat aytısqan kalıq тыңдап майсын тамыстырып керемет қылып айтыстар болған. Қазір болған шыдамаймыз. А қазірде айтыс бар. 2 сағат сол 20 жұп. Қазір айтыстың ритмі басқа. Ассалаумағалейкум армысыздар қазақ деген елге жер бермеген көктудың астындағы қазағымдай осындай қазақ деген еліме батырыма қуанамын. Қазір ақында нервіндей, халықта нервіндей. Қазір барлығын тек тез-тез айтыстау керек. Бұрын ақындар асықпай айналдырып әкеліп жеткізген ақындар қазір прям ой сразу. Қазір біреу бүйтіп отырса, тыраң-тыкы-тың-тың, тыраң-тыкы-тың-тың, тыраң-тыкы-тың-тың. Уж біреу орнынан аттырып айтады, айналайын айтшы айтатының деді. Күй тартып отырсың ба, әлде ән айтып отырсың ба? Өйткені шыдамымыз жетпейді қазір қай нәрсеге де. Қазір барлығын тез-тез істеп тастағымыз келіп тұрады. Білмеймін неге екен. Би болсын, ән болсын, сөйлегенде де, ән айтқанда да мен де тез сөйлеймін, байқайсыңдар ма? Мен қазір бүйтіп тұрсам, баяғыда 41-ші жылы бір ағамыз соғысқа аттанған екен. Сол уақытта анамыз үйде күтіп отырғанда дегенде уже балконы жоқ уже банадан бер. Өйткені қазір білмеймін барлығымыз тез-тез болғанды қалап тұрамыз. Шынымен де тез, заман сондай. Әншілердің өздері де қазір әндердің бәрі тез. Тез-тез әлі қайтып сайды бәрін. Бұрындары 2 сағаттық концертке тек 12 әнші ғана шыққан. Қазір 2 сағаттық концертке 30 әнші шығады. Өйткені әншілер бір-бірін хабарлап кете береді. Қарсы алыңыздар нұрды, қайырсаңыздар қайырар, қарсаңыздар айқын, қарсаңыздар сәлем, фау-фау-фау деп бір-бірін. Кейбіреулер хабарламай кетіп қалады. 2 сағатта бітіп қалады. А бұрындары главный ведущий. Ведущий бәрін хабарлайды. Ешкімді қалдырмайды. Тек пол жуатын адамды ғана айтпаған, қалған барлығын. Ол кісілердің шығуының өзі ұзақ еді ғой шіркін-ай. Армысыздар, өнер десе ішкен асын жерге қоятын қазақ елі. Жамбыл атындағы Алматы мемлекеттік филармониясының ән кешіне қош келдіңіздер. Тыңдайтын әндеріңіз Қазақстан Республикасының халық әртісі Нұрғиса Тілендиевтің әні Алатау, сөзін жазған Тұманбай Молдағалиев. Орындайтын Қазақстан Республикасының халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың иегері Нұрғали Нүсіпжанов. Сүймелдейтін Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясының ұлт аспаптар оркестрі, дирижері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, бірнеше халықаралық байқаулардың лауреаты Берік Серікбаев. Хор. Жамбыл атындағы мемлекеттік филармониясының ұлттық хоры, дирижері бірнеше халықаралық байқаулардың лауреаты Александр Спиридонов. Дыбыс беруші Сергей Гериканов, өмдеген Михаил Лит. Сонымен Алатау әні. Осы кезде, қазіргі кез болса, жеті ән кетіп қалатын еді өзі. Ол кезде ведущий кетпей, әнші сахнаға шықпайды. No, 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 no,
Şaşkan, tanğın bar haskan, atımdan aynaldım. Atımdan aynaldım. Atımdan aynaldım. Atımdan aynaldım. Atımdan aynaldım. Ol kezde ender akırın akırın bitip baladın. Atımdan aynaldım. Atımdan aynaldım. Atımdan Rahmet, rahmet. Nige Nurgali, Nesipjan pağalarımızda aytıp jatırıq. Sol kişilerin sahnadağı ğımırım bizge buyursun dep jatırım. Sol ağalarımız aman bolsın. Jalpı, ömirde asığamız. Biraq şıqayda asıwdıñ qajeti joq. Eñ bastısı, osınday keremet mamıray zaman uzağınan bolsın. Мен де бір қызық оқиға болды. Осыдан бір 2 жыл бұрын маған бір жігіт звондады. Асылбек деген жігіт. 2 жыл бұрын бір жігіт звондайды. Так, ассалаумағалейкум, қалыңыз қалай, жақсы ма? Жақсы, жақсы, жақсы. Асылбекпін ғой деді. А, Асылбек қалайсың деп, амансасың ғой енді жаңа. Денсаулықтарың қалай? Жақсы, жақсы, жақсы. Так, өздерің қалайсыңдар деп. Ой, сен телефон тауып алып, қуанып жүрсің қазір бір ғой. А, мен кім екен біліп тұрған жоқ, мен кімсің деп сұрайын десең, өзің жоқ қалдыма деп айта ма деп. Ya sol kalacağdayım bilin de ya Müldür kalay jaks jaks, Özüm kalaysın jaks jaks, Apım kalay jaks jaks, Özlerim kalaysın jaks jaks, Ana kalay jaks jaks, Mana kalay jaks jaks, Ya jaks jaks, sol kalacağdayım bilin de takya kalacağım. Rahmet rahmet rahmet, bu telefonu koydum. Kim mi kendi dedim ben, biri uşağırdı. Yık gün etkinden gün, takya sağım aleyküm. O aleyküm salam, ben asıl bek bunu koydum. Asıl bek kalaysın, din sağım kalay. Din sağım kalay asıl bek, jaks jaks, amansın darmat, amamız amamız. Барлық жақсы ғой, жақсы жақсы. Ой, сол жақсы болды. Сен телефон тауып ал, әйтеуір Аллаға шүкір, әйтеуір күнде хабарласып, осылай жағдайыңды біліп тұрайын деп, сол хабарласып жүрген жайым бар осы деп. Ой, рахмет Асылбек, рахмет деп ішімде ойлап қоямын, кім Асылбек деп. Сол жағдай сол, білейін дегенім. Рахмет ақыр. Давай, давай деп. Одан кейін ой кетті уже. Асылбек кім еді бұл жерде? Бүкіл листайт ете бастады уже. Содан бір 2-3 күн өткеннен кейін тағы звондайды. Так, ассалаумағалейкум дейді. Уалейкумассалам. Асылбекпін ғой. Ой, Асылбек қалайсың жағдай? Ой, сол Тәке, көрмегені көп болды, бір шай ішейікші деп. Ішейікші дедім. Ішейік, Асылбек. Бір жерге отырып ішейікші, көргім келіп баратыр бар ғой. Кім Асылбек уже? Уже бір аптадан асып кетті уже. Асылбекпін, Асылбекпін деп. Ішейікші, Асылбек, шай ішейікші дедім. Қай жерге барып ішейік деді? Осындай, осындай жерге барып ішейік деді. Хорошо, давай, кешті, сол жерде жолығайық дедім. Ерте барып отырып алдымыз, соны көрейінші бірінші деп. Содан кешкі 6 болмай бардым. Бір кісілер кіріп жатыр, кіріп жатыр. Бір кезде езуі құлағында бір жігіт кіріп жатыр дейді. Білдім осы Асылбек шығар деп. Жақындап келгенше, келгенше, бетіме келгенше, вообще таныған жоқпын бар ғой. Вообще көрмеген адам. Бірақ мені құшақтап, "Тәке, қалайсың? Денсаулығың қалай? Амансың ба?" деп қам құшақтап отыр. Мен де дым айтқан жоқ, мен де кімсің деп те айта алмай жатырмын, есіме түсіре алмай жатырмын. Баяғыдан бері енді Астанада, Алматыда, тағы басқа жерлерде тойда, топырда танысқан шығармыз деп әңгімені айтып отыр. Общий тема Астана, әйтеуір жұмыс қалай, менің жұмысым нормаль, сенің жұмысың нормаль, менің жұмысым. Сөйтіп 2 сағат отырдық.
Қайттық үйге. Үйге келгеннен кейін мөлдірге айтам, бір Асылбек деген біреу звондап жүр. Үш екі жүрет звондады. Кеше бар, шай ішіп қайттық. Вообще есіме түскен жоқ кім екен. Бірін құр достарың шығар, бір 20-30 адам болып отырасыңдар, солардың ішінде бір дос шығар деп. Аладың дедім, қоя сал. Екі үш күн өткеннен кейін, тәке ассалаумағалейкум, қалайсың? Жақсы, жақсы. Мен ғой Асылбектің ғой дейді. Өй, Асылбек танимын уже сені, Асылбек деп жазып қойғанмын уже. Үйге бір қонақтар келіп жатыр еді ғой, тәке. Иә? Мөлдірді алып бір қонаққа келсеңші, бір шай ішейік, отырайық деп. Мөлдір айтты, мына етке шақырып жатыр. Барайық енді құрсын тағы. Достар шақырып қойғанымды айтты. Барсайық, барайық енді. Таныса берейік, кім біледі, барғасын таңып есіңе түсер деді. Жақсы, жақсы дедім де, мөлдір екеуміз подаркамызды алып бардық. Барсақ 3-4 сыйме бар екен. Барлығы күшті болып жүр. Жарты сағаттан кейін қарасам біздің мөлдір подружка болған әйелімен стол жасап жүр. Жігіттермен әңгімелесіп отыр. Менің көзім Асылбекте. Арасында ұрланып қарап қоямын, бойымда Асылбекті қайдан көрдім. Бір есіме түспеді, кетті бәрі. Бүкіл Ақпатерден бастап, Орал. Бүкіл қайда болдым, қай жерде болдым, бүкіл жердің бәрі. Адам бір мияшып кетеді екен сондай біреуді бірінші көрген кезде. Сөйтіп әңгімелесіп, әңгімелесіп, әйтеуір кешкі түнгі сағат 11-де тарадық үйге. Үйден қайтып келатып мөлдір айтты, есіңе түспеді ме деді. Түспеді дедім. Мәссаған, ол кім екен деп екеуміз ойлап кеттік ғой Асылбекті. Ана Асылбек пес па, мына Асылбек пес па деп. Содан әйтеуір не керек, 3-4 күннен кейін тағы звондады Асылбек. Тәке ассалаумағалейкум деп, уже дауыс басқа ғой, бір үйге қонақ болғанбыз ғой. Атаке қалайсың, амансың ба? Асылбекпін ғой, өй Асылбек білем ғой, өш сен өш бауырымсың ғой деп. Бірақ керемет жігіт енді бар ғой. Ақ көңіл сондай бір болады ғой, бір асты үстіңе түсіп, қонақ қылып, сыйлығын сыйлап, қалай бір қашып кетейін десең қашатындай жігіт емес енді бар ғой. Бір түріне қарасаң бір биязы әдемі жігіт бар ғой. Сөйтіп әйтеуір не керек, 3-4 күннен кейін тағы звондап. Тәке бір үйге тағы да достарым келіп қалып еді бар ғой. Бір келсеңші бір үйге шай ішейік енді, мөлдірді алып келші, осы жолы балдарды алып келші, папындар да келіп жатыр еді. Ұялмай бала шағамызбен бардық бәріміз. Біраздан кейін уже қайда көрдім қалды уже жайына. Құрсыншы уже енді миыма шығып кетті уже қайда көрдім деп. Уже кәдімгі қонақ болдық, кәдімгідей үйінде отырдық. Бәрі жақсы болды, аман есен шүкір әйтеуір үйден қайттық. Сөйтіп бір аптадан кейін енді біз неге қонақ келді? Мөлдірге айттым, Асылбекті бізде шақырып жіберейік енді. Бізді уже бір емес екі рет шақырды. Бала шағасымен бір шақырды. Асылбекті бізде шақырып жіберейік, қонақ қылайық деп. Өзі кәдімгі әңгімелесі, бала шағасы, бізде әңгімелесіп, арасында бірақ бәрі тұрады, қайдан көрдім деген бар ғой жаңағы. Может, ана Асылбек па деп, бір темаларды қозғап көремін өтірік отырып. Ол ана темаға лесіп кетпесе, значит, ол Асылбек емес деп қоямын да, отырып. Арасында походқа да шығып кеттік. Сөйтіп не керек, 7 ай өтті ғой. 7 ай өтті, жақсы араласып кеттік. Бір күні екеуміз қалдық, бір жерде отырмыз. Асылбекке айттым, Асылбек, сендей дос тапқаныма қуанамын. Мен де қуанамын. Нағыз жігіт екенсің сен. Сен де нағыз жігіт екенсің. Вообще сендей дос тапқаным бар ғой. Күнде таңертең кешке дейін қал жағдайын сұрап тұратын дос жоқ қой қазір. Екі үш күнде бір хабарласып тұрасың, қонаққа шақырып тұрасың. Бұл керемет жігітсің өзің бар ғой. Вообще мықтысың сен. Сен де күштісің дейді. Жоқ, сен де күштісің дейді. Сен де мықтысың. Тек Асылбек мені бар ғой, мазалап жүрген бір нәрсе бар. Не мәселе дейді, сон бір айтайыншы бар ғой, уже 7 ай болды айта алмай жүргеніме. Не айта алмай жүрсің дейді де. Асылбек, шынымды айтайыншы, ренжімеші дедім де. Екеуміз қайда таныстық, соны айтшы маған. Қайда таныстық, бір жерде көрдік пе, бір жерде отырдық па, бір жерде жүрдік па, хотя бы. Хотя бір қасымыздан өтіп кеттік пе, бір біріміздің қатымыздан. Айтшы десем айтады, мә сонда 7 айдан бері кіммен сөйлесіпсің дейді. Сенмен сөйлесіп жүрмін енді, бір кім деп айта алмай жүрмін, не істейін енді дедім ғой. Сөйтсем айтады, мә бір жыл бұрын концерт болған жоқ па сенің дейді. Иә, сонда залда отырған жоқпын ба мен дейді. Сол ма десем, иә. Бір жыл бұрын сен залда отырдың ғой, сонда айттың ғой, бәріміз бір болайық. Біз бір үйдің баласындай. Біз бауыр болуымыз керек. Біз бірге болуымыз керек. Біз мықты болуымыз керек. Біз бірге болуымыз керек. Біз дос болуымыз керек деп маған қарап айтқан жоқсың ба дейді ғой. Сөйтсем жаңағы бір болу керек, бірге болайық деген ғана ойлап қалған ғой маған айтып жатыр деп жаңағы. Содан мен телефон тауып алып сөйтіп араласып кеткенбіз. Сондықтан да ағайын, бір болайық, бірге болайық, әрқашан осылай бірге жүрейік. Қазақ елі жасасын! Тұрсынбек, тұрсынбек.
Barşanızga mın alğız. Erkaşan aman bolayık. Yelimiz tınış bolsın. Jüreğimiz tınış bolsın. Uykumuz tınış bolsın. Jumısımız tek alğa qaray basa bersin. Osunday körermenim bar. Men baqıttımın. Sizler üçün körermen. Kayda jürsem koldağan korğağan tösüngende halkam bir jılı söz jetede solmağan jözderiniz altın jadırağan janından aynaldım aman esen jürşü bir keletin ömürden jay aldın tek külümdep jürşü Astana Körermen, körermen Bakıtımın sözlermen Ahtasam ömüm Jürkülüp Əzilderimden Körermen, körermen Nur jaudırgan tör